Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер. Халқымыздың түп тамырынан бастау алатын, өзгеге жанашыр, қайырымды болуға шақыратын ұлттық болмысымызды ерекшелеп тұратын салт дәстүр көп ақ. Біздің қазақ қайырымды болсаң, қайырын өзің көресің деп, ізгілік жасауға ерекше мән берген. Өкінішке қарай, соның біразы ұмытылып та барады. Bir жола жоғалмаса да, бір шама ескірген, көп аймақта қолданыстан шығып та қалғаны бар. Жоғалуға жақын қалған және ұмытылып бара жатқан игі дәстүрлердің бір шамасын сіздерге айтып өтейін. Каналды қолдап, жазылып кетіңіздер. Бармақшаны басып, қоңырашаны басып қойыңыздар. Қазақша контенттер көп болсын ағайын. Асар. Көптің көмегін пайдаланып үй салу, егін жинау немесе шөп шабу сияқты ауқымды әрі ауыр жұмыстарды бірлесе атқаруды асар деп атайды. Адамдардың игі мақсатта бір-біріне көмектесу арқылы ынтымақ пен бірлігі жарасады. Мұндай дәстүр тек шаруаны бітіру тұрғысынан ғана емес, туған туыс, дос-жаранмен бір уақыт кездесу әрі сырласу мақсатында да қолданған. Күйбең тіршіліктің қамымен жүріп, басы қосыла бермейтін ағайын асарда бірін-бірі көріп, мәре-сәре болады. Екіншіден, жақынының жұмысы да жеңілдей түседі. Әрине, асарға келген адам ақы алмайды. Оларға арнап үй иесі қазан көтеріп дастархан жаяды. Мүмкіндік болып жатса, қой сойып, құрметтеп жатса, құба құп. Қазақтың көп түкірсе көл деген аталы сөзі де осы асарға байланысты айтылғандай. Шыны керек, бүгінде асарлатқан ағайынды да көп көре бермейміз. Заман ағымы мен уақыт талабы басқа арнаға бұрылғандай. Қайда барсақ та уақытын жеткізе алмай, мұрнынан шаншылып, қиналып жүрген адамды көреміз. Асарға бармақ түгілі өз жұмысын бітіре алмауда, үй салуды бастағандар көпшілікті асарға шақырғанша кәсіпқой маманға тапсырғанды жөн көреді. Бұл уақыт әрі сапа жағынан да тиімді. Өйткені заманауи баспананы тұрғызуды екінің бірі біле бермейді. Талғам мен талап қатты өзгерген кезде өмір сүріп жатырмыз. Үй салу сияқты іргелі істерді ғана емес, есік алдындағы майда-шүйде шаруаның өзін ақысын беріп, жалдамалы жұмысшыларға істететін болдық. Осылайша ағайын туыс, дос-жаран мен жақын жуықтың асарда басын қосатын дәстүріміз өздігінен ұмытылып бара жатыр. Дегенмен, ауызды құрғақ шөппен сүртуге де болмайды. Соңғы кездері жер-жерде әр аудан орталықтары мен ауылдарда мектеп бітіруші түлектердің 20 немесе 30 жылдық мерейтойында әлеуметтік жағынан аз қамтылған отбасыларға асарлатып баспана тұрғызып беру дәстүрге айналып келеді. Бұл игі іске бүкіл ауыл жұмыла кірісіп, аз уақыт ішінде құрылысты аяқтап, мұқтаж жандарды қуанышқа бөлеуде. Сондай-ақ медресе мен мешіт құрылысында асарлатып жатқандар баршылық. Шлен тарату. Шлен тарату дәстүрлі қазақ қоғамындағы жәрдем мен қамқорлық. Бұл парыз да, зекет те емес, тегін таратылатын дүние. Шлен таратуды қазақ байлары тарапынан кедейлерге көрсетілетін жомарттық пен мырзалық деуге болады. Оның мақсаты жағдайы мұқтаж адамдарға көмектесу. Бүгінгі тілмен айтсақ, бұл қайырымдылық іс шарасы. Шлен тарату салты күз түсіп, мал саны көбейгенде хан сұлтандар мен дәулеті тасыған байлардың кедейлерге тегін мал, ақша, бұйым, тамақ үлестіруі арқылы жүзеге асқан. Бұл біріншіден кедей-кепшіктің келе жатқан қыстан аман шығуына жәрдемдесу, екіншіден көптің алғысын алудың амалы десе болады. Шлен таратқан жандардың ел арасындағы беделі артып, алыс жақын жерлерге ол жайлы мақтау әңгімелер тараған. Жалпы адамдарды бауырмалдыққа баулайтын, қоғамдық қарым-қатынасты реттейтін бұл дәстүрдің игілігі көп. Шлен тарату халық арасындағы күрделі қатынастарды реттейтін әлеуметтік институттың маңызды тетіктерінің бірі болған. Бүгінгінің байлары да осы дәстүрді жаңғыртса, жағдай төмен қандастарымыз да
көшке ілесіп елге қосылары анық. Әрине, бұл да бір пенденің сыналар тұсы. Ауқатты ағайын мәрттік танытып, тым болмағанда жақындарына шүлен таратса, елдің ынтымағы артып, бір-біріне тілеулес жандар да көбейе түсер еді. Бірде Абайдың қонағы Жәменке ақсақал інісінен бұйымтай ретінде қамыс құлақ тұлпарды сұрайды. Абай әлгі сипатқа келетін атты қанша іздесе де таппай Оразбайға адам жібереді. Абай мен Оразбай қатты араз болғаны белгілі. Оразбайға ел намысы ер намысы болғанда, ер намысы ел намысы болмай ма екен? Өзім міну үшін емес, тобықтының қонағына сыйлау үшін сұратып отырмын. Оразекең бір тайын аямасын деген сәлемдеме айтып жіберіпті. Сәлемді естіген Оразбай, ағайын ашшы, мал тұщы десем, мен Оразбай боламын ба? Жаттан сағысын басын, деп өңкей сәйгілік бөлек бағылатын 5 жылқы үйірін аралап жүріп, 3 ат ұстатыпты. Абайға айт, қонағы шеу екен, осы 3 атты бір-бірден берсін. Өзіне қарсы болсам да, ақылы мен ажарына қарсы емеспін депті. Сыбаға құрметті қонаққа немесе жақын жуыққа арнап сақталған кәделі ет мүшелері. Мысалы, ақсақалдарға, құдаларға, жолы үлкен адамдарға бас, жамбас, жая, ірі малдың омыртқалары сияқты мүшелері таратылады. Сондай-ақ құдағилардың жамбас, қыздар мен күйеулердің төс, балалардың құлақ, бүйрек, жүрек сияқты сыбағасы болады. Сыбаға сөзінің мағынасы кең. Той-томалаққа келе алмай, ауылда үйде қалғандарға, үлкен кісілерге беріп жіберетін сыбаға сарқыт ұғымымен қатар қолданыла береді. Сондай-ақ несібе, пайда, кіріс деген мағыналарды да береді. Тамақ ішіп жатқанда келіп қалған қонақ үйдегі адамдармен сол тамақты бірге жесе де, артынан қонақтың сыбағасы деп қайта қазан көтерген. Көшіп келіп, қоңсы қонып жатқан ауылға, үйге арнайы дәм-тұздан ерулікке сыбағалы ас апарады. Сондай-ақ байлықтан алынған өнімнен таратылатын арнайы үлес түрлері де бар. Төркін сыбаға. Ұзатылған қыз бала болған соң, өз күйеуімен төркініне келіп, содан сақталған сыбағадан дәм тату. Қара сыбаға, сыйлы адамдарға жыл сайын сақтап отыратын немесе беріп жіберетін дәм түрі. Өлі сыбаға, қарттарға және асыраушысы жоқ жетім жесірлерге балықшылар беріп отыратын үлес. Су сыбаға, балық аулау кезінде өзен көл жағасында жүрген қызықтаушыларға, өтіп бара жатып балықшыларға бұрылған жүргіншілерге балықтан берілетін үлес. Салт дәстүр жөн жоралғыны жақсы ұстанатын халық едік, әсіресе соғымнан алыстағы ағайынға, оның ішінде жасы үлкен кісілерге арнайы сыбаға дайындалатын. Жеңсік ас деп сапарға шыққандардан беріп жіберетін. Үйге қонып, әкеңнің сыбағасын жеп кет деген сөзді бала кезде жиі естуші едік. Қазір жақындар үшін сыбаға дайындап, сарқыт беріп жүрген ешкімді байқай қоймайсың. Ауылдағы туған туыс пен қаладағы ағайынның арасын жақындастырып отыратын сәлем сауқат та сиреген. Осыны ойлағанда, дана қазақтың туысына деген бауырмалдығы мен сыйластығын арттыратын осы бір дәстүрін сағынасың, аңсайсың. Жылу. Дәстүрлі қазақ қоғамындағы ауыр тұрмыстық жағдайға душар болған адамға көрсетілетін жәрдемнің бір түрі жылу деп аталады. Мұндай жәрдем жұт болып, малы қырылғанда, үй-жайы өртеніп, баспанасыз, киім-кешексіз қалғанда, шектен тыс қарызға батқанда, жеке адамға туған туысқаны, көрші көлеңі, ауылдастары тарапынан көрсетіледі. Қазақтың ынтымағын көрсететін, бірлікке бастайтын, жанашырлық танытатын жылу жинау дәстүрі заманында Тәуке ханның тұсында қабылданған 7 жарғы заңдар жинағында да еніпті. Жылу ауыл ақсақалы немесе беделді адамның айтуымен жиналады. Асар мен жылудың табиғаты бір-біріне ұқсағанымен айырмашылығы бар. Асар тек қол еңбегімен атқарылса, жылу киім-кешек, мал, ақшалай заттай тағы басқа заттардан беріледі.
Бүгінде халқымыздың осы бір керемет дәстүрін өзгенің мәселесіне бейжай қарай алмайтын блогерлер мен түрлі қайырымдылық қорлары атқаруда. Қайырымдылық қорлары елден жылу жинау арқылы үй жайы жоқ мыңдаған отбасыға баспана беріп келеді. Олардың арасында күн көрісі төмен, асыраушысынан айырылған немесе бірнеше мүгедек балалары бар жалғыз басты аналар да бар. Әрине, бұл барлық мұқтаж жандардың қажеттілігін өтемегенімен, қаншама балаға қуаныш, ертеңгі күнге деген үміт сыйлады. Енді осы игі дәстүрімізді бір-біріне мейірімсіздеу болып жатқан ағайын туыс немесе жақын жуықтың арасында насихаттай жүрсек, бізге қоғам құру жолында тағы бір қадам басқан болар едік. Сонау қиын қыстау кездің өзінде елімізге күштеп қоныс аударылған өзге ұлт немесе ұлысты бауырына басып, барымен бөліскен халықтың ұрпағы екенімізді ұмытуға болмайды.